Күн яхшы болсун, баалы телеқараушылар. Эфирде Қарашы Шекеш Үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз сол хабарлар. Біздің республикамызда аталықтың батырларының күні белгіленді. Әділхал қауында біздің үйіміз Россия деп аталған фестиваль озды. Оқытушы насихатшы Роза Раскелдиева 40 жылдан артық заманды Қызылгерт ауылының орта мектебінде тұлық етеді. Қарашай Шекеш Республикасының үкіметлік филармониясында аталықтың батырларының күніне бағысланған амалама озды. Толық хабар бізім алдыдағы репортажда. Аталықтың бәтірлерінің күні Россияда қарағыс айының 9-ында белгіленеді. Оның ұйымдастырушылары республиканың яс яуқа істерінің министерствосы. Байрамшылау амалама республиканың үкімет филармониясында озды. Сау ел бойы біз министерство көплеген патриотлық амаламалар озғарды. Бүгінгі байрам ісімізді тамамлау амаламасы. Мұнда түрлі сынасыларда, конкурсларда еңген қатнасушыларға барғылар берілетілер. Ама бұл ел ес тек оларға туыл, олардың насихатшыларына берілет. Недесе олар бегі күн құлық түйірмістеділер. Тех, кто отличился на предыдущих мероприятиях, но особо мы сегодня хотим выделить не самих участников. Самих участников мы уже ранее награждали. Сегодня мы хотим наградить их наставников, которые действительно проводят огромную колоссальную работу. Бізім телерадиокомпанияда біз бұ амаламалар ақында көп кері хабарлағамыз. Олар қаладың патриотлық орталығында, Еңу аллеясында озғанлар, военкоматтың қолықшылары, ем волонтерлар, ветеранларға өз ярдамларын еткендер. Для нас Бізім көз алдымызда шынты бәтірлер. Олар өкіметті қоршалайдылар. Басқалары болса, әскершілерге ярдам етеділер. Біз ветеранларға ярдам етеміз. Олардың тілектерін қабыл етпе, әр яқтан шансамыз. Штаба поста, помогаем нашим ветеранам, помогаем им по каким-то домашним делам. О любой просьбе всегда отзываемся, приезжаем, помогаем. Сөлі бәрі оқу отанларында да икон патриотлық тәрбиелау бойынша құлық жүргізіледі. Туған елдің тарихын білу, спорт ем әскершілік ойларында қатынасу, ем ветеранларға ярдам ету, бұл істер яс яуқаның патриотлық сезімлерін өрге көтерілдір. Фарида Сидахметова, Артур Мұқсы, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Озған жұма күн Ноғай районының Әділхал қауымының мәдениет үйінде Россия Ноғайларының федералдық мәдениет мәдениет автономиясы «Бізім үйіміз Россия» деген атпен екінші региондар ара балалар фольклорын озғарды. Қарағыс айының бірінші күні халқымыздың ел язбасында естелікті болып қалайығына шекленмейміз. Неге десең, сол күн Россия Ноғайларының федералдық мәдениет мәдениет автономиясы «Бізім үйіміз Россия» деген атпен екінші региондар ара балалар фольклор фестивалін озғарды. Ол ең алдымен региондар арасында өнершілік арқалы айқасудың, достасудың көпірі болады. Герман биюме қызықсынған яс адамдарға да игі көрім болады. Сосы проекттің сценарийін Дагестан Республикасының Ноғай районынан кеспілі режиссер Сабират Абубекерова түзген еді. Амаламада Сабират Қазгереевнамен бірге нәзік сесілі Бурлият Курманова жүргізді. Айтайық, мұнан алдын озған 22-ші жылда сосы фестиваль Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Теректі мектеп ауылында озған еді. Қысқасынан айтқанда ФНК Ноғай мәдениетін өрлендіруге икон қосымын кіргізді. Амаламаның ашылуында оның қатысушыларына қаратылған диалог сөздерін Россия Ноғайларының федералдық мәдениет мәдениет автономиясының өр советінің председателі Валерий Казаков айтты. Бізде мені бұрыннан қалған ертеңгілер, ерлар, айдан білейін, жұмақлар, тақпақлар, айтулар дегенде мына Ноғайдың сөзі, Ноғайдың искусствосы, айдан білейін, сонда театрдың искусствосы болсын. Сол затларды сол кішкене балалай соға ес берселер тілімізді үйретіп тұр, әдетіміз жолымызды үйретіп тұр, дүниемді үйретіп тұр. Бұл біріншілей. Екіншілей да сол бас айтар кішкене балалай орға неттірмей керек. Барғаннан барған сайын бізді тілді де, жырларды да, бұрынғы сөздерді адамдар аз біледі.
Yaş ikonlar tilde aru bile tanır akırın akırın getirdiler. Ama üstüp kere atılgan aru etmeliyiz. Sol sebepten bizge gerek boladı buna da festivaller etmeye. Yani bir muradımız var. Allah bilirse folklorun ikon ana belgeli yaravlarda belgeli numara ete tanıdık onda jip. Ertem bir sonra Allah itse kralımızda bir aru etmeye yeter. Kralların elinde gelgendi yollar açılan zamanda sağlı dünyada Nogaylar'da yaravlarda sonunda hiç yak muradımız var. Sonunda festival. Sonunda sebeple mesela küçük festival et. Ballar da öğretemiz, halkımız da öğretemiz, Nogaylar da öğretemiz. Şu, gelip Karagan'da et. Bunun bana süre gelenler, Saropolis, Dagistan'dan gelenler, Dagistan'dan Karaçay ve Çerkesya'dan gelenler, Astrakhan'dan gelenler. Ben buna saklap duramız Çetiyemen, Saropolis'ki kılaydan da bana, orada bana kemiğe erikler. В номинации «Театральное творчество», «Художественное слово», «Драматический театр», «Мюзикл», «Театр мимики и жеста», «Театр мод», «Кукольный театр» награждается театральная студия детской школы искусств имени Сражтина Батырова. Руководителя можно? Ваши аплодисменты. Сертификатом лауреата второго межрегионального фольклорного детского фестиваля в номинации «Эстрадное пение» награждается София Табулова, «Эстрадное пение». Оқытушы насихатшының елінде біз сізді айтулы Ноғай оқытушыларымен жуық таныстырмаша аламыз. Қызыл Ерт ауылының Қасан Булатуковтың атын жүргізген орта мектептің бастаңғыш класыларының оқытушысы Роза Якубовна Раскелдиева ақында бізім корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. Роза Якубовна Раскелдиева оқытушы болып 42 жыл қулық етеді. Өзінің саулай іс елдасыларындай болып, ол Черкес қаласында педагогикалық училищесін етімісілі құтылған, сон Карачаев қаласында өкімет педагогикалық институтын бітірген. Басланғыш класыларда оқытушы болу бек яваплы іс. Недесі балалар оның ұсталығыман білімнің негізін аладылар. Оның қолынан ортаншы ем йоғары класыларға өтеділер. Бүгінгі балаларман құлық өту еңілті ұл. Олар кішкенен яшауға да, оқуға да, оқытушыға да басқаша қарайдылар. Ама өзінің оқытушылық бейгінен Роза Якубовна олармен бір тіл тауып, емтиісілі жолға салып біледі. Мен бұл мектепте 43 жыл қылық етемін. Өзім оқытушы болғаныма өкінмеймін. Менің ызымнан менің екі қызым да оқытушылар болып, Новый Уренгой қаласында қылық етеділер. Икон қызым 11-ші школда кішкі класларды оқытады. Екінші қызым 17-ші школда англиский тілді береді. Олар да менің жолымды алып барадылар. Мен оныман өктемсіймен. Сөйлігі балалар ақында балаларға да оқыма қиын болған. Бізге де біраз қиын. Қиыны затты, урок берме қиын ту. Қиынлығы көп внеурочный, внешкольный көп құлықлар. Бір ерде рейстері рабат сөтпе керек, бір ерге платформада бір зат етпе керек, енесу қиынайды. Атап урок берген балалармен бек құжырлы зат. Балалар оқиылар, яңы материалды түсінеділер, оқытқан. Олар мұны бірінші класқа ұжы оқыпты, біраз языпты, санапты біліп келеділер, сонда? Алдын бізде әзірленгіш класс бар еді. Сөйлесу класты жоқ еттілер. Бізге ені со қиын болды. Бірінші класқа бала оқып язып кеме керек. Программа соны требует бізден. А әзірленгіш класс жоқ балалар.
Оқып та білмейділер, язып та білмейді, қиланадылар. Белкі біз оқытушыларға да қиын болады. Біз тез ара оларды оқытып, язып, үйретпей керек біз. И программатта толтырмаға керек біз. Со қиыны. Роза Якубовнадың бірінші оқушылары өздері де көпті ата-аналар болғанлар. Ем бүгін оның қанатларының астына өз балаларын ем енлеріне келеділер. Көп елар бойынша Роза Якубовна түрлі оқытушылар сынауларына қатасып, еңуші болған. Бұлтыр ол елдің оқытушысы деген жоғары атқа тиісті болған. Ақылы балалар, развитиелері бар, соображениелері бар, оқиылар. Yaman okuydular deyip aytpasam, anglaydılar, okuydular. Yangı texnologi yamanda köp zatlar etemiz, mine konkurslarda oynaymız, qatnasamız. Ne kompüterin mende isleymiz mine yanglardan. Bizde regionalni konkurs boldu. Yağınışıf Ruslan, Matkovaliya diplomlar aldılar. 4 балам басқа региональный конкурста қатнастылар, дипломлар аяқтылар деп санаймын. Бір балам Узденов Ильяс исследовательский құлық язып Черкеске жіберді. Результатын сақлап тұрамыз. Мына қайсы класс? Мынау 4-ші класс. Соға әзірленеміз. Әр күн сайын уроклардан соң біз Türlü amallar etemiz. Ruski yazıktan bolsun, matematika, okuljaşı yerden. Vrodi bi ballar etip üyrengönder, no sonu ente sokulukta bartıramız aşı. Berkitemiz aşı ente bir nedostatak. Ноғай культурасын көтермей керек. Ноғайша уроклары жоқ еттілер. Міне 4-ші класта алдын 2 сағат ноғай тілінен еді, 1 сағат туған тілден еді. Екеуіне де екеу ара 1 сағат бергендер. Болады қайтып та ноғай тілін ярты урок бермей керек, туған тілді ярты урок бермей керек. Но, бірінші неделяда Ноғай тіл беремен, екінші неделяда туған тіл беремен. Ол бегас. Оқытушы насихатшының елінде Роза Якубовнады Ресей Федерациясының білім беруінің отличнигі деген атқа қағытларын бергенлер. Ем ұзақ болмай, ол бұл атқа тиісті болар деп сенеміз. Роза Якубовна Раскелдиевадың тек қызлары туыл, көплеген оқушыларды, өзлері де түрлі ерлерді оқытушылар болып қолға теділер. Бүгінгі балалар болса, оға икон сенімлермен қарайдылар, айтқанына тыңлайдылар, алайық яшау еллар ақында ойланадылар. Фарида Сидахметова, Михак Аракелян, соңы хабарлар. Адеттегінші әлігі заманда саулай қыралымызда газеталарды, ем журналларды яздырудын кезулі сендірілед. Соның қалыбында міллет тілдерінде шығатан баспа амалларына адемдерді яздырадылар. Сол үс Ноғай районында қайдай әлде бардырлатаған ақында кезулі беруімізде. Қайсы милеттің де байлығы ол туған тілі болады. Оның асыл байлығын сақлауға ем үрлендіруге. Милет тілдерінде шығатаған газеталар, ем журналлар көп күшті саладылар. Айтпаған Ноғай Дауысы республикалық газетасы да бұй өнелісті пайдалы құлықты ендіреді. Күнделік істер редакциядың құлықшылары газетады әр яқлы пайдалы ету үшін белсінді қарсы кетілер. Көп йылдардың бойында Ноғай газетасын халқымыздың баленше зегенді адамдары басшылағандар. Бүгінгі газетадың бас редакторы Қарашай Шәкеш Республикасының сыйлы журналисті Алтынай Атуова болады. Бүгінгілерде де әуелдегі совет йылдардағындай болып, сүйікті оқушылары милет тілін үйрендіруге қаратылған газетаға жазылатылар. Солыс еркін халқауылында қайдай әлде түзілгені ақында ерлі почта бөлігінің басшысы Мамырхан Кумратова хабарлады. Подписка әші барады. Уже неше жылмен онда қол қойтамын. Конечно, все-таки ондай алиментару бармайды. Но біз тараса етеміз пощальный оларда. Пенсионерлеріме қол қойтады. Қол қойтады. Олар жазадылар Ноғай газетті. Ну, міне сөйлеп отын апалы көтеді бізде 99 экземпляр бар еді. 100-ге біреу етпейді. Но все-таки біз ойланамыз
что со тиражды этерміз деп. 2014 годтан басап мен мында этемен сөйле. А ул ярайды мага адамлар бегару. Мен де обращаться со эркен халк адамларга итик боламан. Подписать этпегенлер со Ногай газетті. Этмізда все-таки сізін тіліңіз. Балалар білмей керек тілді. В основном мені балаларды орысша сөйлейді. А ол не очень-то ару. Конечно, все-таки өзін тілін білмей керек. Озған йылардағындай болып, әлік заманда Россия почтасы язылу декадасын білдірген. 4-ші Қарағыстан алып, 14-ші Қарағысқа дейім, 24-ші йылдың 1-ші ярым йылына республикамыздың почта бөліклерінде үлгот арқалы язылма болайық. Ярым йылға язылудың басы 399 манет 36 капик болады. 13 жылдан берді құлы әтемен. Құл түсе мен әші тасамаймен. Ертеңді келемен. Аламан газеттерді. Кимада 2 кере аламыз газетті. Біле, сіз әші. Өзімді сүйіп алып оқиыма газетімді. Халыққа, міне, пенс абайларға тілеп жүремін, подпискада. Абай, проблемасы, абай ақыл. Етті, ашай тәйім деп, етті таңдар. Подписка бару, білет, міне, Любада. Құлығымға сахимен, ақша үстіремен. Бір затта бір не, бұға жоқ, сөйлеу ішкі. Ошын міне, 79-ға Құлық ақпа, құлық атамен. Сүйемен құлығым, тастамаймын асан. Лиза Алиевна почта бөлігінде 13 жылдың бойында етімесілі құлық етеді. Абырайлы ясы икон қысқа яқылатын қайратылығымын. Ауыл яшаушыларды газетаға язылу ісіне икон яуаплықпен қарайдылар. Почтальон жылдың қайсы шағында да күн әлілеріне де қарамай, өз заманымен санаспай болжалында ауыл адамдарына яздырған газеталарын еткермеге асығады. Тілімізді сақлауға көп күш салмағы керегі ақында халқымыздың сыйлы ясы иконлерінің бірісі қалемдасымыз шайыр М.дің әрекетшісі Хасан Жемакуловта беркітті. Мен тілеймін өзімнің ой халқымға, дейді айтқым келеді ой халқымға. Егер дейім, адам өзім Ноғай деп санайтын болса, ол Ноғай тілін білмей керек. А Ноғай тілін білек үшін, оны Ноғай дауыс газетке де жазылма керек. Мәметеке журналында жазылма керек. Оларды біз жөйтпа керек тұмыз. Тілді жөйтілмасын деп, көп қаршы еді бізің нелер, редакцияда нелер, газетте болсын, журналда болсын, құлықшылары көп қаршы елдер, сау болсын олар. Ноғай тілін өзіңнің айыңнен бастамай керек. Егер дейін біз әрбір адам, әрбір әйел, өзің аналары, ата-аналары, өздерінің балаларында Ноғай тілінде сөйлесөйлер, Ноғай тілін орын қанларына кірісілер, тілде өйтілмас деп ойланамын. Соның үшін мен бар халқымды, Ноғай халқымды шақырамын. Жазылыңыз бізім Ноғай тілін газетасына. Тек жалғыз бір мына бізім республикада шығатын со Ноғай тілі. Ең бір журналымыз бар. Оның екеуіне де жазылмай керек деп ойланамын. Мен міне өзім іс бойынша оқытушымын, бір жақтан оқытушымын, ана бір жақтан дін қылықшысымын. Сол балаларға мектепте де сол Ноғай тілін үйреніңіз. Ноғай тіліне сіздің аваларыңыз, аталарыңыз сол нелерге жазылсындар, газеттерге жазылсындар деп сұрауға тілеп тұрмын. Онан соң жамааттың ішінде де жүрсем, көп жерлерде боламын, сол жерлерде де айтып тұрамын, әрдайым да айтып тұрамын. Тіліміз жойтылатыр, тілді сақламаға керек. Ол затты етер үшін біз үйретпейік, біз келе тұрған арқа балаларымызды, енлерімізді, солай төңіректе адамдарымызға айтпай керек біз сол затларды. Газета шынтысымында халық яшауының айырылғысыз кесегі болады. Неге десең, ол халықтың бақтысымен тар байланыслы. Сүйткен заманда ол өзін Ноғайман деп санайтаған әрбір адамның үйінде сыйлы қонақ болмағы керек деп ойланамыз. Газет аламыз Ноғайда үшін.
Kart olsam da okuyma. Aru zatlar, bek aru haberler var. Gazette. Kol zatlarga, daje kol zatlardı gazetten üyrengün detemiz. Aru zatlar, aru haberler var. Okuyumuz, alamız gazet. Kaydan bileyim, onda bek kol. Ya mana yaşaudan yasa demlerinden kol zatlar yazılar. Solarda biz üyde oturup bilmesek de gazetten istemiz. Haberlerde bilemiz. Soğa bir küsünümüz. Karşı balladın akınanda mene kol zatlar yazıladımında. Olar da okuyumuz, görümüz. Bek süyümen okumağa gazette de, mene kinegat da bek süyümen okumağa. Kart olsam da okuyman olardı. Süyünümen, mende haberlerde bek süyünümen. Asan Naymanov, Muhammed Aşıboков, Soğun Haberler. Dünya balалардын көзлери мен алемет эмсейирли болуп көрүнөдү. Ногай районунун Кызылтогай аулунун ортак билимдендирүү мектебинде балаларды сүрөтлөө дүйнөсү менен айкастырууга эми уларда өнөршүлүк болумдуктарын ашыклауга икон эсетилет. Онун акында толусунча алдыда репортажда. Яңыртылган ортак билимдендирүү мектебинде балаларга билим алуу үчүн бар амаллар да түзүлгөнлөр. Кичкей досторумузга берк билимдерди берүү менен өз ислерине сахий карайтаган окутуучулар карлейдилер. Солардын бирисі технология эм сүрөтлөө дәресинен окутуучу Ислам Сейитов та болот. Биз балалар менен көп темаларга дәресте сүрөтлөр этебиз. Сентябрь айында эткенбиз, язга айтып кеткен, мына сөйлөй этебиз, ну, күз кайтып болган көп мероприятиялар болот бизде, конкурс рисунков, каждый мероприятиеге бизде сүрөтлөр этеремин. Сүйіп мені сөйлі қыс келген қыстың күніне суретлер етеміз. Мені Маметеке журналын құланамыз, каждый раз қарап, мінен көп жатпан танысамыз, яттаулар да бар, суретлер де бар. Балалар көп өтіп оқымаға керек үшкілі суреттің мәнесіне шығияқ үшін. Бастенде адем басында со суретті нетеді, ойланып, рисават етеді. Со ойланғанын уже листке салып етеді. Яз болса да бас дегенче, Ислам Ибрагимович окуучуларга күндөлүктө ар бир дерисин кызыклуу этип бермеге шалысады. Сүрөтлөө кабинетинде ногай тилинде чыгатылган Маметеки, Сауле, Байтерек журналдарын, жазуучулардын китептерин көрмөгө болабыз. Балалар сосу баспа амалларын окуп, ногай жазуучулардын чыгармалары боюнча да сүрөтлөйдүлөр. Дерислерди сүйүп окуйтагандар акында окуучулар да ашык беркиттилер. Биздин окутуучумуз Ислам Ибрагимович. Ол бекару білімдерді етеді. О мені сүйретіп үйреткен. Мен мені на сүретті сүреттілген мен мені тауларды, таулардың үстінде қар, мені суды, қырларды, қырлардың үстінде қар, елка сүреттілген мен, үйді сүреттілген мен, мені байда пішен, пішен үстінде қар. Дәрістерде балалар елдің түрлі шақларына, туған еріміздің темаларына сүретіліп үйренеділер. Оқушылар біз барған күн аталықты қоршалаушының күніне бағысланған тема бойынша бір дәрістің ішінде ярасы құлықларын бітірділер. Менің атым Сабина Кумукова, мен 9-шы класта оқимын. Біздің оқытушының аты Исам Ибрагимович, біздің темамыз яңғы юға. Мен бұны кімі рисовать? Юдызларды, айды, хатбай-бай, үйді, ем елкады. Исам Ибрагимович бізді ары оқытады, емен сүймін сүйретілген. Дүния балалардың көзлерімен ярасық, ярқын, емқуанышлы. Балалардың сүретлеріне тешкеріп қарасақ, сол сүретлерді яшауға алалықларын шынтысыманда сезбе болады. Біздің школда бек ақылы балалар өседілер. Олар сүйетілер сүретлемеге, Маметеке журналға да ебереділер. Бек сүйеділер, олардың оқытушылары Сейтов Ислам Ибрагимович оларды үйретеді, ол бек әру сүретлер етеді өзіде, оларды сүйеді сорды үйретпеге. Біздің мұнай яңы шқолда, мұнай таза шқолда аз бала оқиды, аз бала оқыса да олар шалысып бек әру оқыма сүйеділер. Йыллар озарлар, Имсоса ауылдын мектебинен де халкыбыздын атын саулай дүйнөгө айттырган уста сүрөтчүлөр чыгарылар деп сенемиз.
Асан Найманов, Мухаммед Ташыбоков, соңы хабарлар. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақлайдылар. Амен болсам, сізбен тағы да бір емаға аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Бірінші қарағысты Қарашай Шекеш Республикасында бұлытлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 2 градусқа дейін суық. Күндіз ауада 4 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да күн аралас. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 2 градусқа дейін суық. Күндіз ауада 3 градусқа дейін жылы. Біраз қар түсейік.